Assalamu alaikum Kazakistanlıklar, vatandaşlar. Ben Kurbanbayev Muhtar aldarınızga bugün jäne çıktım. Na özüm medrese oqup, meşitlerde jañagıda imamdık jasap, az da bolsa da sol İslamda bolgandığım sebepti na aqiqatты çıkıp aytıp indemey kalmayın dep na dini dogmalarga tüsken imamdardın sözlerine ilespeuleriniz üçin sizlerge bolsa eferde joldaudamın. Mınau өкінішке орай бірінші айта кететін болсам, мынау Қазақстандағы жүйе, Назарбаев құрған мынау жексұрын жүйе, бұл негізі шариғи тұрғыдан кім болып есептеледі? Осыған бірінші шариғат бойынша кішкене анықтама беріп кетейінші. Бұл біріншіден шариғатты таптаған, шариғатта да жаңағыдай кісі өлтірме, ұрлық жасама деген сияқты біздің конституциямыздағы жаңағыдай заңдарға қарсы болған нәрсе, бұл шариғатта да негізгі қарсылық. Және де бұл шариғат деген нәрсе, бұл бір адамның түзген шариғаты, жаңағыдай заңдары емес. Бұл бәлкім Алла Тағаланың бізге берген заңы. Осы заңға бағынып жүру Алла Тағалаға бағыну болып есептеледі. А енді кімде кім осы заңдарға бағынбаса, онда ол Алла Тағалаға бағынбаған, жаңағы Алла Тағалаға қарсы шығушы болып есептеледі. Енді одан кейін мынау конституцияны да таптаған, бұл енді конституцияның өзі негізгі халықтың белгілеп, өз халқына лайықты болып құрылған конституция, заңымыз, ата заңымыз, бұл бекерден бекер шыққан емес. Сол конституциямыздың жаңағы заңдарын бұзу бұл халыққа қарсы шығу. Енді бұл негізгі билік бұл халық. Одан кейін осы халыққа қарсы шығу және де Аллаға қарсы шығу, бұл енді нағыз душпандық, бір шайтани әрекет. Енді осы біздің елімізде осындай билік басындағылар сондай бір шайтани әрекетті жасап, Алланың дұшпандығы болып, Аллаға дұшпан болушы, Аллаға дұшпан болып халықты тонап жатыр. Енді бұларға енді жәрдем беру, сол және де бұларға үндемей бағынып отыру, бұл дұшпанға бағыну, сол жаңағыдай Алланың дұшпанына бағыну және де оған көніп үндемеу, бұл енді бұл да бір надандық. Өкінішке орай біздерде көптеген имамдар осы нәрседе, осы мәселеде ойбай халқым сабыр етіңдер, бұл өткінші сынақ, өтеді де кетеді, бір екі жыл өтер деп осындай бір нелерін айтып жатыр, әңгімелерін. Мен айтқым келеді бұл имамдарға, бұл халықтың басына түскен бұл проблема қашан түсті басына? Мына Назарбаевтың өзі 30 жыл ойраңдады, сайраңдады. Одан алдын Совет одағы. Біз бір халық ешқашан бір жадырап еркін болған емес. Уже неше қаншама жылдар өтті. Мына енді жерімізден асты үсті байлығымыздың барлығынан айырылып отырмыз. Мына жерімізден айырылайын деп отырмыз енді. Енді бұл проблема өзінен өзі кетеді, біз сабыр етеміз деген ол енді мынау Алланың дұшпанына халықты төзуге шақыру. Бір жаманшылықты көрген кезде адам ешқашан оны төзіммен, сабырменен өткізбейді. Оған бір жаманшылықпенен күресу үшін Алла Тағала бізді күресу үшін жіберді мына өмірге. Сабыр ет, үндемей көрпенің астында тығылып жата бер деген жоқ, ол надан адам, Аллаға жағушы адам емес. Мың жыл Құран оқып, намаз оқсын, ол Аллаға жақпайды. Егер күреспесе, орнынан тұрып, жамандықтан тыймаса, өзінің үйін, жерін, туысқандарын, былайша айтқанда отанын қорғамаса, ол басын жаңағыдай тұйықұстар сияқты құмға басын тығып алып, проблемадан қашып кетемін деген, ол нағыз надан, Алланың сүйікті құлы емес. Кімде кім күреседі, кімде кім осы жүйеге қарсы тұрады, жамандықтарға қарсы тұрады, зұлымдықтарға қарсы тұрады, міне Алла Тағаланың сүйікті құлдары осындай болады. Өкінішке орай арамыздағы осы танымал ел ағалары, сонда имамдар
Осындай бір өкінішті жаман діни догмаларды халыққа үндеуде, осы зұлымдыққа, осы дұшпанға, өзіміздің дұшпанымыз, халықтың дұшпаны ол біріншіден. Одан кейін Алланың дұшпаны ол. Оған бізді сабыр ет, соған шүкір ет деп солардың сөзін сөйлеу, сен, мен білмеймін, сен Алланың құлысың ба, сен сол Назарбаевтың құлысың ба? Өле дүниенің құлысың ба, мен түсінбеймін. Неге олай біз дұшпанымызға, біз басымызды иіп, біз жаңағыдай төзуіміз керек, дүниемізден тартып отырса. Міне, негізі ұры деген бұл дұшпан. Мысалға айтатын болсам, әрқайсымыздың үйімізге мысалға бір ұры түсіп келетін болса, ұрлауға келетін болса, мынау намаз оқып тұрсаң да, парыз болған намазыңды тастап барып ана ұрыменен күресу, бұл бізге жүктелген міндет, дүниеңді қорғау. Ал енді осындай жаңағыдай ұрыменен күресу бізге міндеттелген екен, неге біз еліміздің ұрысын, ең үлкен ұрыменен не үшін біз күреспейміз? Неге біз халықты оған, ой, сабыр ет, сабыр ет, бұл өтіп кетеді? Өтіп кетпейді. Алла Тағала Құранда айтады, қандай да бір қауым болса, оларды мен өздері өзгермейінше мен өзгертпеймін дейді. Бізге шет жақтан ешқандай күш келмейді. Бізге ешкім мынау елімізді еркін сондай саяси демократиялық мемлекетке айналдырып бермейді. Тек қана халық. Халық қашан шығып, талаптарын қойып, мынау жексұрынның жаңағыдай билігін құлатуды көздесе, жаңағы мемлекетімізде еркіндік орнауын талап етсе, ол кезде әрине бізге Алла Тағала жәрдем береді. Біз үйде отырып алып, бұл нәрсеге сабыр етейік деу, бұл енді қателік. Біз осы жүйеменен күресуге сабыр етейік. Осыменен күресіп жатқан кезде әртүрлі жаңағыдай басымызға түсетін проблемаларға, жаңағыдай қиындықтарға күресу деген оңай емес, бәрімізге қиын болады. Осы қиын жағдайларда біз сабыр етейік. Біз тек қана күресіп жеңеміз. Күреспестен мынау елімізге бір сондай кең, сондай бір бай дәулетті, сондай бір мемлекет болып қалады екен деу, бұл өте қателік, надандық. Ауруды емдемесең, ол асқынып кетеді. Сол сияқты бұл дертті, бұл бас халықтың басына түскен дерт, үлкен сынақ. Осыны біз барлығымыз емдейік, барлығымыз шығып, осыменен күресейік. Мынау ағаларымыз шақырып жатқан митингтерге шығайық. Біз талап етушіміз, тек қана бұл Алла Тағала Құранда да айтады, жаңағы талап етіңдер, жамандықтан тыйыңдар, жақсылыққа бұйырыңдар деп. Алла Тағаланың талабы да бұл талап ету, үндемей қалмау. Бұл конституция бойымыз, конституция аты заңымыз бойынша да бұл ешқандай заңға қайшы емес. Мынау өкінішке орай имамдарымыз осындай догмада, діни догмаланған сол орта ғасырдағы сол патша дәуірі, сол адамдарды құлша малша ұстау саясаты бойынша осындай дінге осындай жаңалықтар енгізген. Енді осын өкінішке орай біздің имамдар да соны қайталап, осы халықты осыған басыңа түскен, осы көзің бойып алама, қолың кесіп алама, дүниең тартып алама, осыған сабыр ет, төз деп осындай бір әңгімелерін халыққа жүргізуде. Айналайын халқым, Алла Тағала бәрімізге еркіндік берді. Жақсы өмір сүруге Алла Тағала бізге шек қойған жоқ. Жаман өмір сүрсең де өзің білесің, жақсы өмір сүрсең де білесің. Алла Тағала саған екі қол берді, екі аяқ, барлық мүшеңді түгел етті. Енді біреулерге бермеуі де мүмкін, бірақ ол дегенменен Алла Тағала сен азап шек, сен бір адамға бағын. Сен жаңағыдай оның құлы сияқты жүре бер, басыңды кесіп алса да үндеме деп, ондайынан Алла Тағала бізге қол аяғымызды байлап қойған жоқ. Құранда да айтылған жоқ, осы бағына беріңдер, жүре беріңдер, бастарыңды салбыратып деп. Жоқ, басыңды көтеріп талапшыл болмасаң сен надандығың. Оны көптеген ислам ғұлама ғалымдарынан да осындай әңгімелер бар. Сен мұсылман болғанға қуануың керексің, сен еркіндік таңсауың керексің, сен әрдайым күресуің керексің. Күреспей ешқандай нәтиже жоқ, жақсылыққа жету үшін күресуіміз керек. Қош ағайындар, осы сіздерге осы айтқан сөздерім, әңгімелерім ұнаған болса, лайк басып, тіркеліп, достарыңызға тарқатып,
жаңы бөлісе кетіңіздер. Мынау ағайын жора жолдастар, курсыстарларыңызды шақырыңыздар, күресейік. Елімізді сіз бен біз қорғамасақ, мына ұрылардан сіз бен біз құтқармасақ, мына жардың шетіне тақап құлауға шақ келіп тұрмыз. Ертең елімізден, жерімізден айырылып құл болып кетпейік ағайындар. Осы үшін барлықшаңызды шақырамын. Мынау Рамазан айында тұтқан оразаларыңыз қабыл болсын. Алла тағала еселеп, сауаптардан жазып, мынау елімізді осындай бір сондай берекетті, сондай еркін демократиялық мемлекетке айналуға Алла тағала өзі көмектессін. Көмектесу үшін бірінші адамдар шығып, Алладан көмегін сұрап шықсақ, Алла тағала әрине бізге жәрдем береді. Алла тағала аққа жақ. Мына имамдардың кейбір сөздерін саяси жайында айтып жатқан бір адамға бағыну, оның құлы болу сияқты әңгімелерін тыңдамаңыздар, өтініш тарқатыңыздар, бөлісіңіздер. Қош, сау болыңыздар.